Әуелі өз халқыңның ғұрпын, салт-сана тегін жетік біл, дана қасиетіне сусында, өзгенің асылы сонда ғана бой теңестіреді деген екен Мұхтар Әуезов. Әр қазақ баласы алдымен өз тілінде сөйлесін, хаттансын, өзгенің тілін өскен кезде үйрете жатармыз. Хабарымыздың соңын мәдени жаңалықпен түйіндейміз. Астана болғалы талай алқалы басқосу, ойталқы форум, мәслихат кеңес жиын тойлар өтті. Кейбірі бір реттік, көбісі дәстүрлі түрде ұйымдастырылады. Енді соның қатарына Астана Piano Passion деп аталатын классикалық музыканың фестиваль байқауы қосылды. Мамыр айының 10-шы жұлдызында басталған өнер жәрмеңкесі осы апта аяқталды. Алғаш рет өткен шараға 18 жасқа толмаған әлемнің балғын шеберлері қатысып бақ сынады. Музыка тілі тілсіз тіл, музыка үшін шекара жоқ. Жас музыканттар орындаған әр шығарма 6 күн бойы Астана аспанын тербетті. Байқау аясында әйгілі пианист Ресейдің халық әртісі Денис Мацуев елорда тұрғындарына өнер көрсетті. Денис Мацуев осы жобаның көркемдік жетекшісі әрі қазылар алқасының төрағасы. Талай дүлдүлді мойындатқан музыкант осы жолы тыңдармандарына Чайковскийдің жыл мезгілдері мен Мусоргскийдің көрмедегі суреттер туындыларын ойнады. Мацуевтің асқан шеберлігімен орындалатын бұл шығармалар қазір орыс классикасының жауһарларына айналған. Астана Piano Passion байқауы алғаш рет ұйымдастырылды. Мақсат – фортепианолық өнер саласында жаңа таланттарды тауып, дәстүрді нығайту, халықаралық тәжірибемен алмасу. Менікі сенікі деген болған жоқ бұл жерде. Бәрі өнерін көрсетті, бәрі бір адамдай қобалжып, бір адамдай қуанды. Біз әр қатысушыға мән бердік. Әлемнің түкпір-түкпірінен келген дарындар керемет көрсетті. Байқау алғаш рет өтіп тұр, бірақ ауқыма осынша кең болады деп өз басым ойлаған емеспін. Фестиваль мен армандағаннан да, мен жоспарлағаннан да артық болды. Классикалық музыканың бірінші халықаралық фестивалі мен жас пианистердің байқауына Австралия, Солтүстік Корея, Жапония, Қытай, ақш, Ресей, Дания, тағы басқа әлемнің 30 елінен 130 жас пианист қатысты. Жүлде қоры 20 мың доллар болатын сайыста шыңдарындар бақ сынады. Ең кішілері 8-9 жаста. На самом деле маленькие сейчас совсем. 8-9-10 лет это 8-9-10 жастағы балалар әлі машинамен ойнайды. Тағы бірі алысып жұлысып жүрген жақсы көреді. Солай бола тұра, бұл балаларда табиғат берген талант бар. Ұстаздар да мықты. Осындай деңгейдегі жарыстың Астанада ұйымдастырылуы біздің жастар үшін үлкен мектеп. Негізі мұндай әлемдік деңгейдегі жарыстарға 2-3 жыл дайындалу керек. Осы сайыста кішкентай ғана Санжар Әлі Көппаев қала әкімінің арнайы сыйлығын алды. Бірақ кәнігі әртістерше әр қойылымнан кейін сахнада болған сәтсіздіктерін жіп кетіседі. Бұл өзімді тәрбиелеу үшін, екінші рет қайталамас үшін керек дейді. Екінші шығармамда ең соңғы жерде құлақ қолымды сүгізі қаңын қарамастан қайтадан отырып алдым, тартын. Бірақ шатыспадым. Содан кейін өзімнің аяғымда тайғанат болған тұрмын, педальді басып уже аяғым тайғанып кеттім. Санжарәлі Ахмет Жұбанов атындағы музыка мектебінің шәкірті. Жарыс туралы естігеннен бері тыным таппай дайындалған. Мамам мен папам тағы да басқа да апайлар маған айтатын, жақсылап ойна, көп дайындал, анаяқта уайымдамай, ванаға сетпей, ояқта жақсылап тұрып тартып бер деген тұғым. Мамаларым, сен одан да жақсылап бер, ең жақсылап бер, Қазақстанның гран-при алып бер деген тұғым. Бас жүлдеге қолы жетпесе де, оның өнері мен музыкалық қабілетін қазылар алқасы өте жоғары бағалады. Болашағы жарқын екеніне ешкім шүбә келтірмеді. Только что закончилось выступление Санжар Әли. Жаңа ғана Санжардың нөмір аяқталды. Ол менің шәкірттерінің арасындағы үздігі, өте талантты. Биылдың өзінде 2 бірдей үлкен байқауға қатысты. Мен өте разымын. Болашағы бар. Бастысы ол сахнаның адамы. Халықты көргенде арқасы қозып, бүкіл әлемді ұмытады. Асқақ арманы мен елінің үмітін арқалап келген жас дарындардың барлығы жоғары марапатқа лайық. Бірақ жүлде қатысушылардың жас ерекшеліктеріне қарай 3 топ бойынша тағайындалды. Кіші топ бойынша бірінші орынды Ресейден келген Варвара Кутузова мен австралиялық Шуан Эрнли еншіледі. Орта топтан жапониялық Юнике Куроки мен ресейлік Александр Малафеевтердің аты озды. Ал ересектер тобынан ресейлік Александр Кутузов бас жүлдені жеңіп алды. Күйсандықтан төгілген сиқырлы үн сол мезетте әлемнің түкпір-түкпіріне тарап жатты. Өн
өнер сүйер қауым жарыстың онлайн көрсетілімін ғаламтордан тікелей тамашалады. Айнұр Омар, Апта.кз.